Мама, мама, мен ойнағым келіп тұр. Міне, телефонмен ойна. Ура! Дұрыс емес. Смартфондағы ойындар, әсіресе балалар үшін, ойынға тәуелділіктің дамуына әкеледі. Мама, мен ойнағым келіп тұр. Мә, мына математика кітабын ал да, сонымен ойна. Жарайды. Дұрыс емес. Баланың оқу мен ойынға арналған уақыты бөлек болу керек. Егер сіз бұған мән бермесеңіз, бала ренжіп қалуы мүмкін. Тіпті керісінше, жағымсыз нәтиже аласыз. Мама, мен ойнағым келіп тұр. Міне саған Мумби жазу дәптерлері. Сен сурет салғанды жақсы көресің ғой, иә? Иә. Дұрыс. Мумби жазу дәптерлері балаңыздың қызықсыз сабағын қызықты жаттығуға айналдырады. Соның арқасында мектеп тапсырмаларын сыныптастарынан жылдамырақ орындайды. Егер балаңызға осы дәптерді алғыңыз келсе, Каспиден Мумби деп таба аласыз. Бағасы 8890 теңге. Жеткізу тегін.